Қатар елдер Ебола бізгегі шыққан Батыс Африка елдерінен әуе арқылы қатынайтын жолаушылар тасымалына шектеу жасады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы аталған әндеттің әсіресе Гвинея, Либерия, Сьерра-Леоне және Нигерияда тіркелгенін мәлімдеді. Батыс Африкада осы аурудан мыңнан аса адам қаза болды. Айта кетейік, ақштың денсаулық сақтау министрлігі вирусқа қарсы тәжірибеден өткен вакцинаны қолдануға рұқсат берді. Дәрі екі науқастың жағдайын жақсартқан.